Жайсан менін туған өлкем гүл жайнаған, Жайсан менің мектебім балы ойнаған. Білсеңіз бұл Жайсанның таулары ғой, қойнауымның әр тасында тарих тұнған. Біз Шу ауданы Жайсан ауылы Жайсан орта мектебінің 7-ші сынып оқушылары Мүбәрәк Алтынай Барыс қызы, Аманғали Шыла Әлімхан қызы, облыстық Вес видео туған жер жобасына қатысушыларымыз. Бағытымыз өңірдің архитектуралық ескерткіштері. Тақырыбымыз туған өлке сыр шертеді. Мақсатымыз туған өлкеміздегі архитектуралық ескерткіштермен таныстыру. Осы өлке Шу өзенінің аңғарында орналасқан. 7-8 ғасырларда батыс түрік қағанатының орталығы болған. Түркі дәуірінен бізге жеткен бай мәдени тарихи мұра Жайсан түрік ғибадатханасы. Жайсан түрік ғибадатханасы Қазақстан территориясында орналасқан әйгілі ескерткіштер ретінде мәдени мұра тізіміне ұсынылған. Қазірде Жайсан ғибадатханасы түрік ескерткіштерінің кешенді зерттеу жұмыстары, түрік мұраларын зерттеу және сақтау бағдарламасы бойынша жүргізілуде. Орта ғасырлық жазба мәліметтерге сүйенсек, дәл осы аймақ батыс түрік қағанатының орталығы болған. Бұл орта ғасырлық түріктерден қалған мәдени ғұрыптық кешен. Жайсан ғибадатханасы батыс түрік қағанаты құрылғаннан кейін 100 жыл өткен соң 8-ші ғасыр көлемінде батыс түрік тайпаларының жеріне келген шығыс түріктері тайпаларының құрғандығын көрсетіп отыр. Жайсан ғибадатханасы ұрпаққа мұра ретінде қалды. Жамбылская область, долина реки Шу. В 7-8 веках являлась центром западно-тюркского каганата. Имеет богатое культурное историческое наследие. Тюркские святилища Жайсан. Тюркские святилища Жайсан представлены в списке Мадини Мура, как знаменитый памятник. Расположение на территории Казахстана. В настоящее время святилища Жайсан проводится комплексные исследования. Тюркский памятник по программе изучения и сохранения тюркского наследия. Согласно средневековым данным, именно этот регион был центром западно-тюркского каганата. Этот культурно-бытовой комплекс, оставленный средневековыми тюрками, показывает, что святилище Жайсан было образовано восточными тюрками, прибывшими на территорию западноевропейских племен через столетие после образования западно-тюркского каганата. Святилище Жайсан осталось в наследстве потом. In the valley of the Shu River in the 7-8 centuries were the centers of the Eastern Turkic Khaganate. Kazirich cultural and historical heritage, the temple of the Turkic Jaysan. Turkic presents a list of Jaysan in the temple. Cultural heritage. As the famous monument located on the territory of Kazakhstan. Currently the church held a comprehensive research program for the study and the preservation of the Turkic heritage of the Turkic Jaysan. This temple Jaysan is became third target.